Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmeyin. Kımbatlı balalar, biz bugün tağı da Allah'tan mirim men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanına arnalgan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin özünün bolmıstık sipatlarına arnalgan. Onun adamgerçilik sipatlarına arnalgan. Sabahlarımızda odan ara jalgastıramız. Osıdan aldıngı sabahımızda biz Allah'tın merim men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin tuğan tuğskandarı men onun kökeleri men onun apaları apkeleri men sondaya onun balaları men tanısqan bolatmız. Al bugünkü sabahımızda biz ötken sabahımızda ödi etkenimizdi. Bugün biz olardın yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ardaqtı және құрметті әйелдері, муминдердің аналары болып табылатын сахаба әйелдермен танысатын боламыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның 11 әйелі болған. Олардың аттары, егер олардың аттарын сол аттарындағы алғашқы әріптермен келтіретін болсақ, онда олар Hafsa bint Umar ibn al-Khattab, yani Umar ibn al-Khattab degen ikinci salihalı halifanın kızı bolgan. Sodan keyin Juwayriya bint Haris degen ayel bolgan. Sodan keyin Zeynep bin Jahsh bolgan. Jene Zeynep bint Huzayma degen iki Zeynep degen ayel bolgan. Sodan keyin onun Safiya bint Huyay ibn Akhtab degen ayel bolgan. Hadice bint Huvaylid degen ayeli bolgan. Habiba Ramla bint Abu Sufyan degen ayeli bolgan. Sauda bint Zam'a degen ayeli bolgan. Maymuna bint Haris degen ayeli bolgan. Ayşe bint Abu Bakr degen ayeli bolgan. Jene Salama Hint bint Abu Umayya degen ayeldere bolgan eken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin yendi өмірі барысындағы қайсы әйелдеріне бірінші үйленді, қайсы әйелдеріне кейінірек үйленді, сол жөнде әңгіме қозғайтын боламыз. Оның ең бірінші әйелі Хадиджа бинт Хувайлид аль-Қурашия аль-Асадия радиаллаху анха. Аллах оған разы болсын болған. Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның ең бірінші әйелі болған. Және оның балаларының барлығы сол әйелінен болған. Onun közü tırısı kezinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir ayelge üylenbegen. Bükül balaları tek İbrahim'den başka onun sol Hadice anamızdan bolgan. Hadice anamızdan mertebesi öte ola. Ne üçin? Ötkeni Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber bolgan kezde oğan iman keltirgen ya sen Peygambersin dep. Және Аллаһтың елшісі деп, Аллаһқа және Аллаһтың елшісіне иман келтірген ең бірінші әйел сол Хадиджа анамыз болған. Бұл Хира үңгірінде болған вақиғаны балалар сендер естігенсіңдер, білесіңдер. Жәбірейіл алейхиссалам пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бұл пайғамбарлық енді басталған кезде келіп оқы деп айтады. Ол мен оқи алмаймын дейді. Сонда Жәбірейіл оқы деп айтады, қатты қысады оны. Ол оқи алмаймын дейді. Ол айтады, оқы деп қатты қысатта тағы жіберетті. Иқра бисми раббикал лази халақ. Халақал инсана мин алақ. Иқра ва раббукал акрам. Аллази аллама бил қалам. Аллама инсана ма лам яалам деген аяттар. Ең бірінші түскен аяттар болады. Осы аяттар түскен кезде пайғамбарымыз қорқып түсінбей не болды деп ше. Сөйтіп сол таудан төмен түсетті үйіне баратта мені жабыңдар, мені жабыңдар дейді әйеліне. Әйел оны жабады, сосын әйеліне айтып берген кезде не болғанын оған Хадиша анамыз айтады. Сен туған туысқандық қатынастарды үзбейсің. Яғни туған туысқандардың бәріне жақсылық істейсің. Міскіндерге, кедейлерге, жолда қалғандарға жақсылық жасайсың. Аманатшылсың, өтірік айтпайсың. Сенің Раббың саған жамандық жасауы мүмкін емес. Яғни саған бұл келген уахи және бұл келген саған және саған осы аяттарды алып келген ол Раббыңның елшісі.
Rabbinin елсінен басқа ешкім емес, яғни ол бір әлде бір жаман нәрсе емес деп сөйтіп оны тынышталдырады. Тынышталдырады. Сөйтеді де оны өзінің Варақа деген көкесі болады. Сол Варақаға алып барады. Ал Варақаның ерекшелігі не еді? Варақа деген көкесі ол бұрыннан христиан дінін қабылдап, сол христиандардың кітабын оқып жүрген болады. Өткен олар Ахлул Китап қой, оларға кітап түскен кезінде İsa Aleyhisselam'ның түскен İncil'in ұстанатын қауым болған. Бірақ олар одан адасып, соны өзгертті сол кітапты. Міне сол Варақа деген көкесіне апарған кезде болған нәрсені оған айтып берген кезде пайғамбарымыз ол айтты, бұл рух деді. Яғни Жибриил деді. Бірақ деді, сенің қауымың сені осы саған қарсы шығады. Және осы елден сені қуат деді. Мен сол кезде тірі болсам, мен саған міндетті түрде көмектесем деді. Және кейбір ғалымдар айтады, ол сонысымен иман келтірді дейді пайғамбарымызға дейді саллаллаху алейхи уассалам. Сөйтіп Хадиша анамыз міне осылайша пайғамбарымызға ең алғашқы иман келтірген әйел, оның не болған? Ең көп көмек көрсеткен, оған көп қолдау көрсеткен, бүкіл жанымен, бүкіл мал-мүлкімен оны қолдаған әйел болған. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға бірде Жибриил келіп, ол Хирада жатқан кезде, "Әй Мухаммад, анау саған Хадижа келе жатыр, ол саған тамақ алып келіп жатыр, оған менен сәлем айт" дейді. Яғни, оған Раббысынан сәлем айт дейді. Менен сәлем айт дейді. Және оған жәннатта маржаннан болған үлкен сараймен қуант дейді. Оның ішінде ол үшін ешқандай қиналу да болмайды, ешқандай ұшу да болмайды деп. Демек, оның көзі тірісінде Алла Тағала пайғамбарымыз арқылы оны жәннатпен сүйіншілеген екен. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бұл дүниенің ең ардақты, ең жақсы әйелдері төртеу деген. Солардың ішінде Имран қызы Мариям деген. Содан кейін екіншісі Музахим қызы Асия деген. Перғауынның әйелі болған, Мусаға иман келтірген әйел. Содан кейін Хадижа деген анамыз. Содан кейін Фатима деген өзінің қызын айтқан. Бұл төрт әйел әлемдердің ішіндегі ең жақсы әйелдер. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам басқа әйелдерде ардақты, жақсы әйелдер болған. Бірақ бұл төрт әйелдің құрамына кірген пайғамбарымыздың әйелдерінен тек Хадижа анамыз екен. Біз Аллаһтың алдында және мұсылмандардың алдында Хадижа анамызды жақсы көретіндігімізбен куә етеміз. Және бізді қиямет күні солармен бірге жәннаттың бақтарында бірге болуымызды нәсіп етуін сұраймыз. Хадиша анамыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Мединаға көшуден бұрын 3 жыл бұрын қайтыс болды. Сол жыл пайғамбарымыз үшін өте ауыр қайғы жылы болды. Бірақ Алла Тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның осы әйелі қайтыс болғаннан кейін бірнеше күннен кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға Сауда бинт Зама аль-Қурашия деген әйелді әйелдікке нәсіп етті. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осы ардақты анамызға үйленді. Бұл анамыздың ерекшелігі, ол өзінің күндерін жасы егде болған кезде өзінің күндерін, яғни пайғамбар оған келетін күндерін Айша анамызға сыйлады. Айша анамыз Сауда анамызды өте қатты жақсы көретін сол үшін. Одан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Абдуллах Айшаға, Ас-Сиддиқа, шыншыл Абу Бакрдың қызына үйленді. Ол Айша анамыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам үшін ең сүйікті әйел болған. Бірде бір сахаба пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға келіп, "Сен үшін ең сүйікті адам кім?" деді. Ол айтты, "Абу Бакр" деді. Содан кейін ше деді. Содан кейін оның қызы деді. Содан кейін ше деді. Содан кейін ол айта берді. Айта берді басқаларды.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem demek en süyükte ayeli kim bolgan eken? Ayşe anamız. Ol Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e kızday üylengen jalgız ayeli bolgan. Baska ayellerin barlığı burun turmusta bolgan baska adamlarda. Al Ayşe anamızın erekşeligi ol burun turmusta bolmagan kızday Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e turmuska çıkkan. Және Айша анамыздың үйінде болған кезде оған уахилар түседі. Және Айша анамыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның әйелдерінің ішіндегі ең білгір әйел болған. Ең көп хадистер жеткізген жеті адам бар. Солардың жетеуінің бірі Айша анамыз. Қалғандарының барлығы ер адамдар, сахабалар. Бірақ солардың ішіндегі ең көп хадистер жеткізген Айша анамыз. Айша анамызға тіпті сахабалардан болған, табиғиндерден болған адамдар келіп сұрақ қоятын, пәтуа сұрайтын. Яғни пайғамбарымыздың кезінде қандай болған, пайғамбарымыз не істейтін, мына мәселеде сіз не білесіз деп Айша анамыздан білім алатын болған. Білім алатын болғанда тікелей емес, ер адамдар перденің артынан, есіктің артынан сұрайтын болған, иә? Әйел кісілер тікелей кеп сұрайтын болған. Айша анамыз оның тағы бір ерекшелігінен оның себебімен бірнеше рет Алла Тағаладан уахи түседі. Соның себебімен. Яғни солардың бірі бір рет Айша анамыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямен бірде бір жорықта болған кезде өзінің моншағын жоғалтып алады. Сөйтетте ол көңілсіз болады. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям барлығы адамдарға сахабаларына бұйырып Айша анамыздың моншағын іздейді. Бірақ таппайды. Соны іздеп жатқан кезде намаздың уақыты кіріп қалады. Су жоқ болады. Яғни жететін жерге, су бар жерге жете алмай қалады. Су жоқ болып қалады. Міне сол кезде Алла Тағала мұсылмандарға су жоқ кезде таяммум соғып дәрет алудың несін үкімін түсіреді. Яғни сондай аяттарды түсіреді. Егер су таппасаңдар, онда топырақ пен таяммум алыңдар. Және бұл аяттың түсуіне себеп болған әлгі Айша анамыздың өзінің моншағын жоғалтып алғандығы екен. Содан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Хафса бинт Умар ибн аль-Хаттабқа үйленген екен. Яғни ол Умар радиаллаху анхудың қызы. Ол одан бұрын өзінің бұрынғы күйеуімен бірге оның аты Хунайс ибн Хузафа ас-Сахми болған. Олар исламды қабылдап Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның қаласы Мединаға көшіп кетеді Меккеден. Бірақ Хунайс ибн Хузафа, яғни оның күйеуі, бұрынғы күйеуі Ухуд шайқасынан кейінгі уақытта қайтыс болады. Сөйтетте Хафсаны тұрмысқа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям алады. Хафса анамыздың ерекшелігі Құран сақталған мұсхафтың бірі, яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның кезінде Құран неге жазылды? Құран түрлі сүйектерге жазылды, уахи түсіп жатқан кезде. Ол кезде қағаз жоқ еді ғой, иә? Терілерге жазылды, иә? Сосын тастарға жазылды, ағаштарға. Сөйтіп, Абу Бакрдың кезінде ол Құранның барлығы жинақталды бір мұсхафқа. Сосын ол оны кімге өсиет етіп кетті? Омарға өсиет етіп кетті. Сол Омардағы нұсқа кімде болды? Омардағы нұсқа Хафсада болды. Оның қызында. Біздің ардақты анамызда. Сосын Осман радиаллаху анху халифа болған кезде көптеген Құранды жатқа білетін адамдар шахид болды. Сосын Құран жеті қиратпен түскен болатын. Көптеген қиратпен. Міне сол қиратпен, әртүрлі қиратпен оқитын адамдардың арасында келіспеушіліктер басталды. Өйткені көп адамдар ол мынау дұрыс, мынау дұрыс емес екендігін білмейді ғой. Сөйтті де Осман радиаллаху анху сахабалармен ақылдасып, Құран жеті қираттың барлығын, яғни жеті оқылу түрінің барлығын бір оқылу түріне келтіреміз деп шешті. Яғни қандай? Сол жетеуінің ішіндегі біреуі не еді? Құрайштықтардың тілінде меккелік. Құрайштықтардың тілінде түскені болатын. Сөйтті де
barlık kalgan okuduğun barlığın, okuduğun türlerinin barlığın sol Kurayştıklardın jazuğunun, okuğunun ülgüsüne keltirip, süytüp, mushaf kılıp, kazırgı bizden kolumuzdağı mushaf, bu bizge kimden gelgen? Demek, barlığın jenaqta, Osmanlı'nın üstünde sahabalar jenalı, osu Kur'an'da bir oku nesine keltirdi, bir әріпке keltirdi, bir jazu, bir mushafqa keltirdi. Demek, Hafsa anamız, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin Hadija anamızdan kiyin üylengen 2-ci, 3-ci, 4-ci ayeli oldu ikin. Al sodan kiyin 5-ci üylengen ayeli ol Zeynep bint Huzayma ibn al-Haris al-Qaysiye ol Banu Hilal ibn Amir degen taypadan bolgan. Ol bırak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin Közü tırısı kezinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oğan üylengenden kiyin 2 aydan kiyin kaytıs bolıp ketti. Ol öte ğibadatçıl adam boladı. Ol köp kedilerge kömektesetin. Sonduktan da onu kedilerden anası dep atağı kalgan. Yani Ummul Masakin dege. Öte köp kedilerge kömektesip, solarga sadaka berip, solardın jağdayın jasauğa köp tırısatın. Jene sonduktan da ol Kedilerden anası degen atağı alğan eken. Sodan kiyin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 6-cı ayeli Salama Hind bint Abu Umayya al-Qurashiyya al-Mahzumiyya degen ardaqtı ayelge üylendi. Onun akesini atı Abu Umayya boladın. Ol Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ayelderinin içindeki en köp ömür sürgen ayel boldı. Ol Hijra'nın 62-ci жылы ғана қайтыс болды. Яғни көп жыл өмір сүрді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның ардақты әйелі. Міне осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бүгінгі күнге біз алты әйелімен таныстық. Осымен бүгінгі сабағымызды аяқтап, келесі сабағымызда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның басқа да әйелдерімен танысатын боламыз. Аса жоғары Раббымыздан алған білімімізді бізге пайдалы етуін Және сол білімімізге амал етушілерден етуімізді сұраймыз. Субханака Аллахумма бихамдик. Шаду ва ла иля илля анта астағфирука ва атубу илейк.